2020 жылдың 8 желтоқсаны күні Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінде жас ғалымдар кеңесі мен Нұр Отан партиясының ұйымдастыруымен Абай Құнанбайұлының 175 жылдығына орай Абай мұрасы, жастар және интеллигенция тақырыбында халықаралық жас ғалымдарға арналған ғылыми-практикалық конференциясы өтті. Айтулы конференцияны университеттің ғылыми жұмыс және цифрландыру жөніндегі проректоры Саябек Қуанышбекұлы Сахиф өз алғысөзімен ашты. Нұр Отан партиясының филиалы және Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің жас ғалымдар кеңесі және осы университет жанындағы Абай партиялық ұйымының ұйымдастыруымен өткізіліп жатыр. Бұл мысалы жас ғалымдар өздеріңізде біраз ойларыңызды көсілесіп отырсыздар, оны сезіп тұрмын. Бұл жерде талай қазақтардың мерейлі өткені тұр. Мен сондықтан осы бүгінгі іс шараны ашық деп жариялап отырмын. Абай мұрасы, жастар және интеллигенция тақырыбында халықаралық жас ғалымдарға арналған ғылыми-практикалық конференциясында Ұлыбританияның Ноттингем университеті, Шотландияның Лидс университеті, еліміздің Гумилев атындағы Евразия ұлттық университеті, Шәкәрім атындағы Семей мемлекеттік университеті, Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университеті және Абай атындағы Қазақ ұлттық педагогикалық университетінің өкілдері қатысып, өз баяндамаларын жасады. Іс-шарада Жүргенов атындағы Өнер академиясынан келген арнайы қонақтар өз өнерлерін көрсетіп, конференция қатысушыларына жақсы көңіл күй сыйлады. Жүрегімнің түбіне терең бойла. Мен бір жұмбақ адаммын, оны ойла. Соқпақ бала, соқпақсыз жерде өстім. Маң мен жалғыз алыстым, кінә қойма. Конференция барысында сондай-ақ қазақтың ұлы ақыны және ағартушысының өмірі туралы пікір алмаса отырып, іс-шараға қатысушылар ақынның өмірбаяны мен шығармашылығының маңызды сәттерін талқылады.